туа битти сал ауруна шалдыккан ару апсатте әулиятага айгылы боп шыга келди. Жамбылдык 26 жастагы Аяжан Жуатайдын эки колу эңбекке жарамсыз болса да аузы менен сүрөт салат. Ерекше талант ээсинин туундуларына тепти кәсиби сүрөтчүлөр де жогору бага берип отур. Бейнелөө өнөрүн багындырган Талас ауданынын туумасы тууралуу Шерхан Абзал уулу тарқатат. 26 жастагы Аяжан Жуатай туа битти эңбекке жарамсыз болгон мен жигери жасмады. Қаратаулық қайсарғы сынаққа қарсы тұрып бойындағы тұншыққан талантын паш ете білді. Бұрымдының суретші болуына қимылсыз қалған қос қол да кедергі келтірмеді. Қылғалымын цемент істеп қалағанын қағазға бейнелейді. Сүйіктісі сурет салуды табыс көзіне айналдырды, түсетін тапсырысы аз емес. Суретпен кейде алданасында бір басқа әлемге кірген сияқты болып. Сосын мен жұбанасың. Қолдаушым ғой сурет. Арман сол жұмыс істегім келіп негізі ел қатарынан соң қалмайды короче жұмыста. Анасы Аяжан өмір есігін ашқанда ақ халаттылар сау адамды сау қылған дейді. Дәрігерлердің дұрыс диагноз қоймауынан 4 жыл оңалту орталығында өмір сүрген, бірақ кейіннен анасы амалын тауып бұл жерде қалдырмады. Ал бұны естіген мұғалімі дарын иесін кемтар саныған дәрігерлердің қылығын аңтаң. Өйткені оның салған суреттеріне кәсіби суретшілердің өзі жоғары баға берген. Арнайы білімі болмаса да осы оқып жатқан балалардың деңгейімен бірдей деп айтуымызға болады. Ол қызымызды біз республикалық халықаралық байқауларға қатыстырып осы сурет деңгейін өзінің кәсіби шеберлігін ары қарай дамытуға біз өзімізді үлесімізді қосамыз. Аяжан бүгінгі дейін қалалық деңгейде бірнеше мәрте көрме өткізіп үлгерді. Ендігі мақсаты республикалық шарада жарыққа шығару екен. Айтпақшы, Аяжанның қоғамға айтары бар. Біздің мүмкіндігіміз шектеулі емес, біздің мүмкіндігіміз шексіз дейді. Шерхан Абзалұлы, Еуразия бірінші арнасы, Жамбыл облысының.